1992 жылы Тәжікстанда болған азаматтық соғысқа аттанған жауынгерлер арасында Ералы Қордабаев пен Арман Арынханов та бар еді. Олар 8 жылға созылған соғыста шекара бұзған қарулы топтарға қарсы операциялар жүргізіп, шекара күзеткен. Алайда бүгінгі күні қақтығысқа қатысушыларды өзге мәселе толғандырады. Барған жерлерінде тегін тұрақтық орындар жоқ. Тегін тұрақтық орын болмағаннан кейін орын іздеуге мәжбүр. Ол аз болса енді мұтылып кетеді, немесе басқаша бір жағдайлар болады. Бұл бір 150 теңгені төлемегеннен кейін артынан айыппұл келеді. Сол айыппұл сосын қиындық тудырады. Жалпы еліміз бойынша тәжік ауған қақтығысына 9 мыңға жуық адам қатысқан. Алматы қаласында 400 адам тіркелген. Бізді әрдайым мектептерге, іс-шараларға, жастарды патриоттық тәрбиелерге шақырып тұрады. Бір күнде 4 мектеп, 3 мектеп шақырады. Төлеуге қолайсыз, кейде банкоматтар таба алмаймыз, кейде уақытпен асықса шақырғанда үміт кеткен жағдайлар да болды. Штраф келеді. Сондай ақ шаһардағы жол жиектерінде ақылы 6109 автотұрақ болса, 5500-ге жуық алаң типтес тұрақ бар. Басқарма бұл сұрақты қосымша қарастыруда. Бүгінгі күні ол сұрақты адамдардың саны неше болатыны, қанша болатыны және жалпы қаладағы барлық автотұрақтар көлемінде ол қанша орын алатындығы, яғни процентінің соотношение, оның бәрі есептеліп қарастырылды. Бұл сұрақтың жауабын қосымша шешімін айтатын боламыз. Айта кетсек, былтыр ардагерлер туралы заңға басқа мемлекеттердің аумағындағы ұрыс қимылдарының ардагерлері де енгізілген болатын. Яғни тәжік ауған қақтығысына қатысқан азаматтарды да қосып, оларға түрлі жеңілдіктер жасау қарастырылған. Оны жергілікті өкілді органдар мен құзыретті ұйымдардың басшылары белгілейді. Назгүл Еркін, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.